Сәлем достар, бүгін телефонда қалай логотип жасауға болады, соны көрсететін боламын. Ол үшін Canva приложениесі керек болады бізге. Осы жерде неше түрлі бесплатный шаблондар бар логотиптің, соны пайдалансаңыз болады. Қазір логотипқа кіреміз и бесплатный таңдаймыз. Платный таңдасаңыз болады. Просто скрин жасап алсаңыз тоже олай болады. Енді біздің өзіміздің тойбастарға жасап көрейік. Любой біреуін таңдай салыңыз. Так, таңдадық. Мынау платный екен, оказывается, қазір. Так, бесплатныйын таңдайық қазір. Мынаны таңдай салайын, бесплатный екен. Артындағы фондың цветін бәрін өзгертуге болады. Например, цвет ақ ұнамай тұрмаған. Үстін басамда осының и астында цвет деп тұр. Соған кіріп цветін таңдаймын. Бір розовый ма, сондай хочу, фиолетовый ма. Розовыйдың. Қазір мына жерде өзіңіз таңдасаңыз болады. Светло-розовый, например. Я хочу светло-розовый. Әдем болды. Енді мына Оливия деген жазудың үстіне 2 рет басамын, өшіріп тастаймын да. Тойбастар, например. Тойбастар, нижний пробел, Шымкент, например. Тойбастар Шым деп қоя салайын, примерно аты. И осылай стап кішірейтеміз. Тойбастар Шым. Мына жерде өшіріп, например, мына жерде не деп тұр? Сіз, например, все для праздника деп па, или там өзіңіз креативный бір қандай не қосқыңыз келеді, сонда бірдеңе қоссаңыз болады, текст любой. Енді плюсті басамыз да. Элементіға кіреміз. Элементіде неше түрлі суреттер болады. Например, бізге тойбастарға не ұқсайды? Подарок ұқсайды, Подарок деп жазсақ болады. Или шарики жазсақ болады. Көресіздер. Енді істейміз. Мен графика дегенді қараймын қазір. Қандай бар екен? Бесплатныйды пайдаланған дұрыс болады. Платныйды пайдаланса болады. Скрин жасап алса болады. Так, енді загрузка жасалғанын күтеміз. Например, ұнап тұрмаған. Бірақ көрінбей тұр. Қызық. Көрінбей тұр. Мінекей шықты. Кішірейтемін осыны. Үстіне қоям осылай. Тойбастар Шым деп. Астына номерін жазсаңыз болады, өзіңіз білесіз қалай істейтінін. Тағы бір дегенлер рамкалар қоссаңыз болады, тағы неше түрлі. Так, подарокты өшіріп. Рамка. Графикаға кіреміз. Графиканың ішінде қазір домалақ рамка істеп көрейін. Мынаны алайын, осыны алып, үлкейтіп. Бұлайынан қойын. Все, логотипіміз дайын. Енді сохранить деп сақтасаңыз болады. Бұл жерде сақталмайды, кстати. Қолында, подарок бізде платный версия болып тұр. Сондықтан просто аламыз да скрин жасай саламыз. Все, скрин жасаймыз. Енді өзіміздің Instagram парақшамызға осы логотипті қоямыз. Болды, логотипіміз дайын болды.